Сәлем достар, мен сіздерге бүгін пипай тортының рецептісін ұсынамын. Ол үшін бізге ең алдымен жұмыртқа, шекер, разрыхлитель, какао, сары май, шоколад Қазақстан және де ұн керек болады. Ең алдымен сары майымыз бен шоколадымызды, яғни Қазақстан шоколадын микроволновкада немесе су буында, водяной баняда ертіп алсаңыздар болады. Мен микроволновкада ертіп алдым. Одан кейін құрғақ ыдысымызға қалған ингредиенттерді салатын боламыз. Құрғақ ыдысымызды алып, үстіне жұмыртқа және де шекерді салып, жақсылап біркелкі болғанша, шамалы ағарғанша миксерлеп алатын боламыз. Миксерлегеннен кейін шоколадты массамызды біркелкі болғанша шамалы суытып араластырып аламыз. Қатты ыстық болмауы керек. Суығаннан кейін жұмыртқалы массамыздың үстіне құйып миксерлеп аламыз, жақсылап біркелкі болғанша. Одан кейін үстіне қалған ингредиенттерді қосамыз. Ұн, разрыхлитель және какао барлығын салып, біркелкі болғанша сұйық қамыр етіп жасап шығамыз. Бұл қамыр жалпы 4 коржыға арналған қамыр. Менде бірақ 20 диаметрлік шағын пипай шығады. Сіз 22 диаметрде 4 корж жасап шықсаңыз болады. Үлкен торт етіп. Маған өзіме шағын торт керек болды. Енді кремін дайындаймыз. Ол үшін творожный сырдың үстіне қантты салып жақсылап миксерлейміз. Байқағандарыңызда мен ешқандай да маскарпоне салған жоқпын. Экономный вариантта осылай үйге маскарпоне қоспай-ақ творожный сырный сливкиді араластырып керемет қою крем шығарып, осылай пипай жасап шықсаңыз болады. Маскарпоне себебі қымбат, өздеріңіз де өте жақсы білесіздер. Осындай қою әдемі крем шығады бізде. Енді тортымызды жинаймыз. Коржымызды қойып, мен ешқандай да насадка қолданған жоқпын. Кондитерлік мешоктың басын үлкендеу етіп кесіп, осылай шариктер жасап шықтым. Видеоны анық қарасаңыз, шарикті қалай жасап жатқанымды анық түсірдім. Ешқандай да насадканың керегі жоқ. Осындай қою әдемі, маскарпонесіз ақ осындай қою әдемі крем шығады сізде. Дәл осылай 3 коржды жасап шығамыз. Егер де менің видеом ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып ұмытпаңыз. Алдағы уақытта бұдан да керемет видео рецептермен сіздермен бөлісемін. Менімен бірге болып, мені бақылап, қарап жүріңіздер, және де Instagram парақшама жазылуды да ұмытпаңыздар. Ол жақта да стористе өте оңай рецептермен бөлісіп отыратын боламын. Енді үстіне ганашқа, шоколадтың үстіне сары майымызды салып, микроволновкада немесе тоже су буында ертіп алсаңыз болады. Үстіне шоколадымызды құйып, біркелкі етіп, жан-жағына әдемі етіп қасықпен осылай жайып шықсаңыз болады. Лопатка болса, лопаткамен жайып шықсаңыз болады. Өзіңізге қалай ыңғайлы, солай жасап шығасыз. Өте әдемі торт, және де холодильникке міндетті 3-4 сағатқа кремі сіңгенше салып қойыңыз. Кремі сіңгеннен кейін өте жұмсақ, бір шайда жоқ болып кетеді. Оған менің өзімнің жасап жүрген опытымнан сіздерге 100% сенімділікпен айта аламын. Жасап көріңіздер. Жасап көрсеңіз, мені белгілеуді ұмытпаңыздар.